ядролық гамма-резонанстық спектроскопиясының негіздері пәні бойынша 11-ші дәріс тақырыбы электрквадрупольді әрекеттесуіндегі эффектілер. Ауысулардың қарқылымдықтары, импульс моменті, қозғалыстың мөлшері, проекциясының сақталу заңы және сәулелерді мультипольділігін анықтайтын ай толық моменті бойынша электр ережесін қолданып, электромагниттік сәулелердің М магниттік квант санын анықтайтын М моменті проекция бойынша еліктеу ережелері шығарылады. М тең болады, дельта МI тең болады, МI excite минус МI ground. Егер L сәулелердің бұрыштық моменті болса, онда М шамасы тек қана 0 плюс минус 1, әрі қарай плюс минус L минус 1 плюс минус L мәндерге ие болады. Ядро қозырған күйден I excite, M excite негізгі күйіне I ground, M ground ауысқанда бұрыштық L моменті мен магниттік M кванттық санға ие K бағытқа шығарылған және жұтылған таза сәулені үшін гамма кванттардың салыстырмалы I қарқындылығы матрицалық элементпен анықталады. I excite ground тең болады Psi функциясы гамильтониан A векторынан қозылған және негізгі күйлердің квадраты. 21-ші формула. Мұнда H, A вектор гамильтониан бұл сәулелердің өрісімен ядроның әрекеттесу операторы. A векторы электромагнит толқының вектор потенциалы. Аксиалды симметрия өрісі жағдайында, это 0-ге тең болғанда, магниттік дипольдік M1 сәулену, қарқындылығын бұрыштық үлестіруі келесі теңдіктермен анықталады. IP тета тең болады. I плюс минус 2-ден 3 ауысу плюс минус 2-ден 1-ге тета бұл тең болады. B көбейтілген 1 қосу косинус квадрат тета. Ал I сигма тета функциясы бұл тең болады. B көбейтілген 3-ден 5 минус косинус квадрат тета. 22-ші формула. На суретте жаңа көрсетілген жаңа біздің қарастырылатын жағдай. Мұнда тетта дегеніміз толқындық К векторы және ЕКУ электроөрісі градиентіне сәйкестенетін градиент тензорының бас осі болып табылатын фантау Z осі арасындағы бұрыш. Бетті ол тұрақты бұл бір сан. L 1-ге тең болғанда болғандықтан P ауысу үшін M плюс минус 1, ал сигма ауысу үшін M 0 плюс минус 1 орындалады. Ауысу қарқындылықтарын, квадрупольді дублет компоненттерінің қатынасын табамыз. K тетта функциясы, IP тетта бөлінген I сигма тетта, ол нәтижесіне 2 минус синус квадрат тетта бөлінген 3-тен 2 плюс синус квадрат тетта. 23-ші формула. Суретте осы ауысулардың қарқындылықтар қатынасын бұрыштық K тетта тәуелділігі көрсетілген. Яғни 0-ден 180-ге дейін тетта бұрышы, кат тетта сол тәуелділігі мынадай пішіні. Айтарлықтай, бұл қатынасының және мезбауырлық спектр түрінің тетта бұрышына сезгіштігі өте жоғары. Бұл қатынас К 1-ден жоғары болғанда, мысалы К 0-ден 3-ке тең болғанда, және К 1-ден төмен болғанда, мысалы К 90 градуста 5-ден 3-ке тең болғанда мәндерге ие болады. Мына жерде 2 Және де тетта, келесі суретте тетта 0 болғанда, 90 градус болған жағдайда, I сигма IP, I сигма IP, осы екі сызықтар ауысулар үшін, және E квадрат куб 0-ден жоғары жағдайда квадрополь дублеттер. K тетта 0 1-ге тең болғанда, тетта 0 бұрышы ол сиқырлы бұрыш деп аталады. Яғни, сиқырлы бұрыш міне ол жерде орналасатын тетта 0 бұрышы. Сол кезде косинус квадрат тетта 0 косинус квадраты 3-тен 1-ге тең және тетта 0 ол 54,174 градус. Идеалды кубтағы кеңістік диагональ мен кубтың жағы арасындағы бұрыш. Симметриялық емес өр жағдайында тетта параметрі 0-ге тең емес. Квадрупольді дублеттің компоненттер қарқындылықтары қос бұрышқа тәуелді.
полярлық тетта бұрышы мен азимуталдық фи бұрышына. Сонда, әрбір бөлшектенген деңгей белгілі ML кванттық санымен сипатталынбайды. Ол әртүрлі ML кванттық сандығы ие болатын күйлерінің Купер позициясы болып табылады. IP тетта фи наған тен, I сигма тетта фи, пи ауысу үшіл, сигма ауысу үшіл. 24-ші формула. Мұнда көрсетілген А параметр, ол асимметрия тетта параметрін тәуелді болады. Мынандай түрде. 25-ші формула. Суретте А тетта және А квадрат тетта параметрлерінің асимметрия тетта параметрін тәуелділігі. Но А параметрі, А квадрат параметр. Жағдайлардың көпшілігінде спектрдің компоненттер қарқымылығына асимметрия тетта параметрін үлесін кешкермеуі болады. Тетта бұрышы белгілі мәндерге ие болғанда спектрсыздықтар қарқымдылықтары төмендегідей болады. Тетта 0 болғанда формулдай пи ауысу үшін, сигма ауысу үшін, яғни олар к тетта 0 болғанда мынандай қатынаста 27-ші формула. 90 градус болған жағдайда к 90 градуста мынандай қатынаста болады. 28-29 формула. Поликристалды үлгі үшін электроөрісінің градиент тензоры өзіндік осьтерінің кеңістікте үлестіру ретсіз тең ықтималдылы болған жағдайда. Ауысулардың қарқылдықтары денелік D сигма бұрышы бойынша орташалауын өткізу керек. Сонда, егер Мисбауэр эффектінің ықтималдығы гамма квант ұшу бағытына тәуелсіз болса, онда әрбір эта үшін серпуге энергия жұмсалатын шығынсыз ауысулардың қарқындылықтар қатынасы мынадай болады. Поликристалл болған жағдайда к қатынасы 1-ге тең. Ал кері жағдайда онда Галиданский корягин эффектісі пайда болады. Кристаллографиялық осьтері бойынша тербелістер бағдарынан гамма кванты жұтатын Мисбауэр ядросының тербеліс амплитудасының тәуелділігін ескерейік. Онда Мисбауэр эффектісінің ықтималдылық анизотропиясына және изотропты поликристалдар үшін алынған квадрупольді дублет компоненттерінің қарқындылықтар қатынасы өзгеруіне әкеледі. К поликристалды бұл осы 1-ге тең болмайды. Себебі алдын айтылған 24-ші формула бойынша компоненттер қарқындылықтарының фи және тетта бұрыштарының тәуелділігі әртүрлі. Беттікке түсірілген нормальдің гамма квант ұшу бағытының арасындағы белгілі 54,14 градус бұрыш болғанда үлгі спектрінде ешқандай компоненттердің қарқындылықтар қатынасының өзгеруі байқалмайды. Мына суретте көрсетілген. Температураны 80 Кельвин дейін төмендеткенде спектрде асимметрия елеулі азаяды. Ол осы екі факторды біріктіріп қарастырғанда байқалатын асимметриясының себептерінің ішінде Галиданский корягин эффекті негізгі себебі болатын атап кету керек. 80 Кельвин, 190 бөлме температурасы және де әртүрлі бұрыштарда. Тетта елу сиқырлы бұрыш, тетта 90 градус. Нәтиже осы несі қатынасы өзгеретінін көріп отырмыз. Электр өрістерінің суперпозиция принципі бойынша электр өрісі градиентінің тензор компоненттері өрістің әртүрлі көздерімен салыптастырылған электр өрісі градиентінің тензорлары сәйкестенетін компоненттерінің қосындысы болып табылады. Қатты денелерде ядро орналасу аймақта электр өрісі градиентінің пайда болуы келесі зарядтардың әсерінен. Бірінші, қоршаған иондардың локальділген зарядтары торлық үлесте белгіленетін LED. Екінші, мисбауэрлық атомның валенттік электрондары VL деп белгіленеді. Және өткізгіштің электрондары CE деп белгіленеді. Сондықтан электр өрістің градиент үлестері қосындысы ретінде электр өрісі градиент қосын тензорының өзінің осьтерінде жазуға болады. Q тең болады FZZ E қатынасы де 1 минус гамма шексіздік Q лат плюс 1 минус R Q вал плюс 1 минус гамма CE Q CE 30-ші формула. Мұнда Q лат, Q вал, Q CE
Ядро орналасу аймақта электроөрісі градиентіне зарядтар үлесі жаңа. Локальды реген зарядтары, валенттік электрондарының зарядтары, әсері және де өткізішік электрондары. Ал гамма шексіздік R және гамма CE қалқалау эффектілерінің нәтижесінде пайда болатын қалқалау және антиқалқалау Штернхеймер факторлары. Қалқалау эффектілері. Біртекті емес электр өрісі әсерінен электрондық деңгейлерінің ұйтқуы және ядро орналасу аймақта электр өрісі градиентінің модификациялуы пайда болады. Электростатикалық тербелістің нәтижесінде валенттік электрон тұйық қабықшаның электрондық бұл формасын өзгертеді және ядрода қосымша өрістің градиенті пайда болады. Осындай нәтижеге толтырылған қабықшада квадрупольді моментін тудыратын ядроның квадрупольді өрісі келеді. Бұл квадрупольді момент ядроның валент электронмен квадрупольді әрекеттесуін әлсіретеді. Кристалдық өріс валенттік электрондардың зарядтың үлестіру формасын өзгертеді. Сонда қатты денедегі иондар электр өрісінің градиентін қалыптастырады. Мұнда да қалқалау эффектілері пайда болады. Осы қалқалау экрандау эффектілерінің барлығын ескерсек, өрістің қорытынды градиенті қалқалау және антиқалқалау факторларына тәуелді болады. Штернхеймер антиқалқалау гамма шексіздік факторы әдетте теріс шама болып табылады. Темір иондар жағдайында қалқалау факторы R0-ден 1-ге болады және бұл ішкі қабықшалардағы электрондар жағынан валенттік электрондан электр өрісі градиенті үлестерін қалқалауы өткізеді. Металдық матрицалар үшін электр өрісі градиентіне қалқалау факторы төмен шама болады. 1- гамма CE шамамен 1-ге тең. Өткізгіштің электрондарын үлесін ескеру керек. Кестеге қараңыз. Кестеде мынау 2 валенттік, 3 валенттік темір иондары үшін Штернхеймер қалқалау мен антиқалқалау факторларының мәндері. Гамма шексіздік теріс сандар, R параметрі 10 сандар, гамма CE шамамен 0-ге тең. Өзіндік электронды қабықшада қоршаған атомдардың локальдырген зарядтарында және өткізгіштің электрондарында электр өрісі градиент тензорының өзіндік осьтері міндет түрде бірдей болу тиісті емес. Сондықтан жалпы жағдайда электр өрісі градиентінің тензор компоненттерін қосындысын алу керек. Фи альфа бетта мынандай түрінде формула 31. Содан кейін тензорды диагональдау, өзіндік осьтерін анықтау және IQ электроөрісі градиенті мен асимметрия тета это параметрін анықтау керек. Қалқалау гамма R функция факторын ядро мен қаңқаға сыртқы болатын ядродағы электроөрісі градиент қалыптастыратын заряд арасындағы арақашықтығының функциясы ретінде алуға болады. Суретке қараңыз. 3 валентті темір қалқалау гамма R факторы 2 валентті. Және қалай эквивалент қалай үшін. Әртүрлі иондардағы гамма R қалқалау факторы дәл тәуелділігінің жалпы ерекшеліктері. Арақашықтық 0-ден 0.18 А0-ге дейін өскенде, А0 деп тұрған сол 0.1529 ангстрем ол бор радиусы. Гамма R факторының шамасы тербеліп, гамма шамамен M1-ге дейін максимумға дейін артады. Ал арағаштығы RM мен 2A0 мәндер аймағында осы гамма R факторы шұғыл азайып, үлкен теріс мәндерге бірден жоғары, абсолют шамамен бірден жоғары дейін жетеді. Ал R арағаштығы одан әрі өсіргенде гамма R факторы тұрақты шама болып қалады. Мына суреттерді соң көріп отырмыз. Тербеліп тұр, шұғыл азаяды, сосын шамамен бір мәннің айналасында қалады. Штернхеймер қалқалау және антиқалқалау факторлары гамма R функциясымен келесі байланысады. 32-ші формула. Валенттік электрондардың толқындық функцияларын қолданып, 32-ші формулада орташалауды өткізу нәтижесінде мына теңдікті аламыз. R тең болады, гамма R орташалау. Ал ядродан алыс орналасқан зарядтар үшін келесі теңдік орынды. Гамма шексіздік, гамма
гаммаға тең болады, R алыс орналасқан болған жердегі ол тұрақты шама. Қоршаған иондарды локальдірген зарядтан электро өзгредиент. Қоршаған иондардың зарядтарымен торлық үлес қалыптастырылатын электростатикалық қолуындық өрістік потенциалы келесі формулын анықталады. 33 формула. Онда Q, K атомдардың кейінші орындағы ион заряды. R, K векторы бұл Q, K зарядтың радиус векторы. R вектор бұл бақылау нүктедегі радиус вектор. Сонда фи альфа лат лат маған тең болады. 34-ші орын. Және де оны екінші дербес туындысын алған кезде нәтижесінде мына формула пайда болады. 35-ші формула. Мұнда Q T деп тұрғанымыз бұл T түрлі атомның заряды. I T деп тұрғанымыз бұл T түрлі атомдарының барлық позициялары бойынша қосындылау индексі. Т түрлі атомдардың ДТ және ДТ альфа бета торлық қосындылары мен СТ альфа бета торлық қосындылар матрицасын қарастырамыз. Мынадай түрлі 36 формула. Сонда матрица мынадай түрде болады. 37 формула. Жалпы жағдайда барлығы 6 тәуелсіз торлық қосынды болады. DXXT, DYYT, DZZT, DXYT, DYZT, DZXT, S альфа бета Т матрицасы симметрик матрица болып табылады. Және DT 3-тен 1 көбейтілген гамма бойынша қосындылау болғандықтан оның ізі 0-ге тең болады. Мына матрицаның ізі. Қосындылау 0-ге тең. Сонымен қоршаған иондардың локальдірілген зарядымен қалыптастырылатын электрогөріс градиент тензоры компоненттері мынандай болады. Фи альфа бета лат тең болады мынандай қосынды түрінде. 38-ші формула. Егер x, y, z электрогөріс градиентінің фи альфа бета лат симметриялық тензорының өзіндік осьтері болса, онда EQ лат тең болады фи z, z лат және эта лат тең болады мынандай түрінде алынады. Мысал ретінде суретте R радиусы, радиусты сфераның ішінде орналасқан темір және R векторы дейміз, R атомдары дейміз. Үшін бір-бірінен бөлек алынған R ферум 2 түрлі сирек құрылықты қосындыларда 57-ші ферум ядроларының позициялары үшін торлық DXY ферум және DXY R қосындылар шамаларының максималды мәндерін есептеу нәтижелі көрсетілген. Әртүрлі атомдарының торлық қосындылары әртүрлі таңбаларына ие бір рет шамалары болып табылады. R ферум, яғни сирек элемент, түрлі сирек құрылықты қосындылардың 57-ші ферум ядроларының позициялары үшін R радиусы сфераның ішінде орналасқан ферум және R атомдарының торлық қосындылары. Суретте көрінетіндей торлық қосындылардың тензор компоненттерінің екі олат электроөрісін градиентін және оған сәйкес квадрупольд эпсилон ығысуын бірнеше пайыз дәлдікпен есептеу үшін шамамен 25 ангстрем радиус сфераның ішінде орналасқан бірнеше ондық координациялық сфераларды ескеру керек. Бұл жағдайда е квадрат ку лат ку торлық үлесі үшін квадрупольд әрекеттесуінің тұрақтысы шамамен 2 мм секунд деп бағаланады. Бір қатар жағдайларда нүктелік зарядтар моделі өрескел болып табылады. Және электроөріс градиентін есептеу үшін атомдардың дипольдік электромоменттерін ескеру қажет. Әдетте тордағы атомдар инверсиялы нүктелік симметриясыз позицияда орналасса, олар пик-к моментіне ие болады. Бұл жағдайда ядро орналасу аймақта қоршаған атомдармен қалыптастырылатын 0-ге тең емес электроөрісі атомды поляризациялайды. Соның нәтижесінде дипольді момент пайда болады. Дипольді моментінің үлесін ескере отырып, локальдірілген зарядтардың өрісі потенциалын осылайша анықтауға болады. 39-ші форма. Формасы оңай өзгертілетін аниондар болғандықтан дипольдік моменттерінің үлесі басым болады. Торлық үлесінің есептеу дәлдігін арттыруға болады. Егер атомдардың пайда болған
квадрополь моментін ескерсек. Көршілес атомдарының орбитальдері елеулі қиылысатын болған жүйелерде қиылысу эффектілерін және зарядтың тасымалдауын ескеру керек. Күткізбейтін материалдарда орналасқан темір 3 валенттік иондар қарастырғанда электрогөріс градиентіне торлық үлесі негізгі үлесі болып табылады. Екулат электрогөріс градиентінің және эталат асимметрия параметрінің температуралық тәуелділігі әлсіз болады. Яғни арақашықта ол 3-ші дәрежесімен анықталады. Ол негізінде элементар ұяшықтың параметрлерінің өзгеруін себептеледі. Енді келесі слайдты көріп отқандай, бұл қолданған әдебиеттер тізімі. Және де келесі слайд студенттерге қойылатын сұрақтар. Бірінші сұрақ. Электромагниттік сәуленің магниттік кванты саны соның бұрыштық моментіне үлкен болады ма? Екінші сұрақ. Гальданский корягин эффектісін түсіндіріңіз. Үшінші. Электрогөріс градиентінің құраушылары. Төртінші. Ядро орналасу аймақта электрогөріс градиенті неге өзгереді? Бесінші сұрақ. Неліктен дипольді момент пайда болады? Тыңдағандарыңызға рахмет.